Сын шын болмас. Шын сын болсын деп кезінде Мұхтар Әуезов айтып кеткендей, бүгінде қазақ қоғамы сынға зәру. Әлде сынаймын деушілер аз болғаннан емес, қабылдай алмай жүрміз бе? Мәдени рухани құндылық, эстетикалық тәрбие беріп жүрген театр сахнасына қаншалықты сын айтылады? Жалпалғанда қазіргі қазақ театрларының тыныс тіршілігін бақылап, бет алысын қадағалап, салиқалы, салмақты сын айтып жүрген өнер сыншылары бар ма? Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Эфирде әңгіменің ашығы ток-шоу. Сіздермен бірге мен, Дәурен Бабамұрат. Ендеше ортаға алғашқы қонақтарды шақыруға рұқсат етіңіздер, қарсы алыңыздар. Қазақстан Республикасының халық әртісі, режиссер, тәуелсіз платина тарлан сыйлығының лауреаты Есмұхан Обаев мырза. Және де Алматы қаласы қоғамдық кеңесінің мүшесі, қоғам қайраткері Асқат Асылбеков мырза. Рахмет, рахмет. Студиямызға қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Назарларыңыз экранда болсын. Біздің журналистер тақырыпқа тұздық ретінде арнайы әзірлеген қысқаша сауалнама. Біздің театрдың қойылымдарын, мен қойылымдарына жиі барам деп айта алмаймын. Мүмкін бүгінгі заман кінәлі шығар. Содан кейін театрдан көрі біздің қазір қазақтың көңілі шоуларға көп кетіп қалды ғой. Мысалы, әртүрлі болып жатқан шоуларға жұлдыздардың концерттеріне қарай көбірек бетін бұратты. Классикалық өнерлер кішкене шет қақпайлау қалып жатқан сияқты. Көрермендері көбею үшін ең бірінші театрға театр өнерпаздарына, актерлеріне қара ақша, яғни экономикалық оларды көтеру керек. Жалпы қазіргі таңда театрымыз дамып жатыр. Жастар қазіргі бұрынғы театрмен, өзім студент кезімдегі барған театрмен қазіргі театрды салыстыратын болсам, біраз айырмашылықтарды байқаймыз. Жаңа композициясын, сюжеті де кішкене жаңарған осы жағынан, одан кейін барып, идеялық жағынан да, тақырыптық жағынан да әртүрлі қойылымдар қазір біздің негемізге кіріп жатыр. Қойылымдарымыз бар. Әрине, бұрынғыға қарағанда, бұрынғы деген себебім, енді өзіміздің тәуелсіздік алғаннан кейін біздің қазақта театр өнері өте жоғары дәрежеде дамып келе жатыр. Қазір біз студенттер театрға көп барады. Театрдағы болып жатқан спектакль қойылымдар таласып тұрып баратын студенттер де бар. Бүгінгі күнде қазақ театрының дәрежесі жақсы жоғары деңгейде деп айтуға болады. Ес аға, сын бар ма, жоқ па? Театрда. Сын болған, болады, болуға тиіс. Бізде театр сыншылары қазірде, Құдайға шүкір, жастардан құралған. Жас болғаннан кейін, ойда, проблемада, өзінің замандасы туралы болады. Театр өзінің театры болады. Бұларға қазір музейный театрдың қажеті, жалпы музейный театрдың қажеті жоқ. Сондықтан қазір сол қалыптасқан актерлық шеберлікті зерттеп-зерделеп, драматургиясын қарап, режиссурасын қарап, сонымен дәйекті айлансып жүрген бір қолдық саусағына саятын дәйек он шақтыған адам бар десек, бұл аз. Мысал үшін білмеймін, қазгуде бітіреді, біздің өнер академиясында бітіреді. Енді олар жаңа шығып жатыр. Қазір біздің бір театрдың өзінде әдебиет бөлімінде 4-5 адам жұмыс істейді. Соның бәрі міне біреу отыр, бітірген біздің өнер академиясының театр тану мамандығы бойынша. Оларда қаз жақсы мамандар сабақ береді. Академияның Әуезов атындағы институтының қайраткерлері, жұмыскерлері, қызметкерлері сол жағы балалары дайындау үстінде. Бұлардың направлениесі маған ұнайды. Жоқ деу өте дұрыс емес нәрсе. Бар, дамыған, дарыған. Басқа елдің сіз театроведтерімізді шақырып алып, фестивальдарда көреміз. Солардың анау талдауын, солардың мынау шығарманы көруін, профессионал дәрежесінің биіктігін сразу бірден көруге болады.
Әркім өзінің бір ұлтының маңында азмаз, мысал үшін Әзірбайжанның бір критики дейік, или Грузияның бір критики. Таза өзінің. Бізде мысал үшін қазір классик, енді Шекспирдің бәрі пьесінің көбі бар осы, Әуезов театрында, бірақ театрда дейік. Соны көріп Шекспирше талдау, соның түбіне жеткізу, мына бүгінгі отырған көрермендерге уағыздап жеткізу, кемшілігін айту, барын айту, қалай болса дұрыс болар едің айту. Ол енді біз театр әдебиетінің айтуы бойынша қоймаймыз ғой спектакль. Дұрыс айтасыз. Ондағы ең басты тұлға. Есаға, дегенмен мынау жалпы сыншы қауым деген кезде ең бірінші көз алдымызға Әшірбек Сығай ағамыз келеді. Ол кісі биыл көз түріп бүгін қара 70-ке келді. Иә, биыл 70-ке келуші еді енді ол кісі. Енді сынның майталманы еді ол кісі. Бірақ сол кісіден кейін жалпы соңғы жылдары сол кісіден басқа сыншы атаулыны қоғам бір сондай көп қабылдай алған жоқ па, жоқ әлде тани алған жоқ па, жоқ әлде шынымен жоқ болды ма, қалай болды өзі? Кімдерді атай аласыз? Жаңа бір жастар бар дедіңіз. Кімдер мәселен? Себебі енді мына театрды дәріптеушінің өзі сыншы ғой негізінен. Иә, осы хабарда жаңа көріп қалдым. Мысал үшін Анар дейтін қызымыз тұр. Кандидат наук. Міне отыр анау біздің Бақыт кілтінің авторы Мұрат Қолғанат. Ол да театр. Ол да сыншы ма? Асхат мырза. Негізі мына орыс тарихында Виссарион Егорович Белинский деген болған. Неге ерекшелігі? Жазушылардың өзі жаста да кейде өзінің басты идеясын түбінеден түсінбейтін. Ал Белинский сыншы ретінде соның түбінде жатқан идеясын ашып, көрсетіп, тереңіне дейін жетіп, халыққа жеткізетін. Сондай сыншыл бізге жетіспейді деп ойлаймын. Өйткені мына ұлттық психология қарасақ, немесе бір бірін мақтай ма? Театр сыншысын. Біз әдебиет сыншысын айтып отырмыз ғой. Театр сыншысын. Жоқ, мен театрды. Мысалы үшін жаңағы Марковтарды айтсаңыз, соның өзі жететін сияқты. Мынау бізге сыншылықтың басын бастап берген еврей ағаларымыз, орыс ағаларымыз соғыстан бұрын келгенде қазақ театры ашылған күннен бастап классиканы қойған, соған келіп Насонов дегендеріңіз бар, Құдайға шүкір, Леон дегендеріңіз бар, сонғой мұна Львов деген бар, көп қойынды ұндылар. Сомен асеке? Негіз... Көңіліңіз толмай тұр ғой сонда? Көңілім толмағанда, әрине... Есаға көңілді жүмеді ау деймін. Сыншыл болу үшін адам деген ол білімі терен болу керек. Әдебиет жағынан, тарих жағынан, мәдениет жағынан. Мұна мәдениетті театрды сынау үшін оған бір басқа бір білім керек. Сол адам толық соған мойынсыну керек, дайын болу керек дейсіз ғой. Иә. Артист дүниеге қалай туады, талант болып, оны оқып әртіс болмайды. Мынау театр сыншылары да солай. Дұрыс айтасыз. Ол бір Алла жаратқан адам болу керек. Өзі аппақ тап таза болу керек. Қымбатты студия қонақтары, ендеше дәл қазір мен ортаға келесі қонақтарды шақырамын. Қарсы алыңыздар. Профессор, театр танушы, драматург Сұлтанәлі Балғабаев мырза. Және де өнер тану кандидаты, доцент Анар Еркебай. Театр сыншысы, театр. Рахмет, студиямызға қош келдіңіздер. Тағы да бізден қысқаша бейне сюжет. Біздің елдегі ең танымал 5 спектакльге қатысты. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театр ұжымының көрермен назарына ұсынған «Қызыл орамалды шынарым» спектаклі қашанда болса көрермен сұранысына ие. Оңмаған оқшығын, мен де аға оқшымын, қара арай көзіне қара алмай тұмсырым, әттен күзге жасалып, әттен қамтып кеш алып. Сыған сиренадасы театр сахнасындағы шоқтығы биік туындылардың бірі. Оның өресі кем, құпиясы ашылмаған. Вальс королі әйгілі Шәмші рухына бағышталған бұл туынды сазгердің тағдырын бейнелейді. Кейбір қойылымдардың ғұмыры екі-үш реттен аспаса, режиссер Есмахан Обаевтың сыған сиренадасына көрермен қауымның сұранысы жоғары.
Қазақ көрермендердің қошеметіне бөленіп жүрген спектакльдің бірі «Қарашекпен». Қоюшы режиссері Асхат Маемиров. Жалпы «Қарашекпен» спектаклі жануарлардың бейнелері арқылы адамның шынайы бет пердесін ашып көрсетуге бағытталған. Тендерге түскен «Келіншек» деп аталған шығарманың аты қалай еліктірерлік болса, заты да сонда, яғни қызықты да, қиын шытырман оқиғаға тола. Режиссер Оразхан Кенебаевтың спектаклі бүгінгі таңда үздік қойылымдардың бірі. Орыс драматургы Александр Володиннің «Сүйгендеріңнен айрылмандар» атты пьесасын Қазақ театр сахнасына қоштасқым келмейді деп шығарған режиссер Асхат Маемировтың бұл жұмысы шарттылыққа негізделген эксперименталды қойылым болғанмен көрермен жылы қабылдады. Міне осындай бізден қысқаша рейтинг, келісесіздер ме? Сын айтып көрейікші ғана. Осыларға қатысты қоғамда сын даудамай болды ма? Жоқ әлде шынымен осындай ма? Осы біз жаңа көрсеткен 5 үздік спектакль шынымен сондай ма? Жалпы енді бұл көрсетіліп кеткен 5 спектакльдің де ең бастысы рейтингі жоғары болу себебі, менің ойымша, бұл көрерменнің жылы қабылдап және әрдайымда бұл спектакльдерде спектакльдер аншлагпен өтуіне байланысты деп ойлаймын бірінші кезектен. Енді білмеймін бұл рейтингті кім құрағанын, дегенмен де менің тағы да айтып отырмын, менің ойымша бұл бірінші кезекте осы көрерменге байланысты. Сондықтан да осы қойылымдарда енді тақырыптың жаңашылдығы бар. Кейбір қойылымдарда енді мысалы сол Сыған серенадасында бұл өзіміздің сүйікті композиторымыз туралы болғандықтан, сонымен қатар ол жерде сүйікті сондай халыққа сүйікті танымал әндер орындалғандықтан осы жағынан да әрине көрермен өте жылы қабылдайды және қаншама жылдар бойы бұл спектакльге тіпті билет табылмайтын кездерді неше жылдан бері дейсіз? 21 жылдан бері. 21 жыл. Яғни ешқандай сын айта алмаймын, бұлардың бәрі керемет туындылар дейсіз. Жоқ, керемет емес. Жоқ, бұлардың барлығы керемет емес. Бұл көрермен баратын спектакльдер деп отырмыз. А бірақ сын айтылды ғой бұларға да. Бұларға әрине сын айтылды. Кімдер сын айтты, мәселен? Енді мәселен деп мен жаңа Есақ айтты, Анар ханым сіз де айтты, бүгінгі осы заманға маңдай алды сыншылардың бірі осы Анар ханым деп сіз айтып кетті. Енді менің кезімде жазған мақалаларымның бірі осы Сыған серенадасына байланысты. Соған келе жатырмыз ғой міне. Сол сондықтан енді бұл жерде сын айтылғанда сын деген ол міндетті түрде жамандау емес. Ең барысы біріншіден сыншының, театр танушының міндеті ол аналитик болу, яғни қойылымдарға талдау жасау, анализ беру. Содан әр қойылымнан тек қана жаман жақтарын ғана іздеп табу емес, бұл жерде жалпы бұл режиссураға байланысты, актерлық ойынға байланысты, сценография мен музыкалық көркемделуіне байланысты осыған осылардың барлығын тоғысын талдап жұмысына өзінің бағасын беру осы театр танушының жұмысы болып келеді. Сондықтан да бұл жерде мысалы Сыған серенадасында мен сын айттым, жоққа шығардым деп отырған жоқпын. Бұл жерде де жоқ мүлде. Бұл жерде айтқансыз ғой. Бұл жерде спектакльдің сол режиссурасына байланысты, актерлік ойынға байланысты, жалпы бұл тақырып бізге керек пе, керек емес пе, көрерменнің оны неге сүйіп қарайтынына байланысты, осыған байланысты рецензия жазылды. Өте жақсы. Яғни Анар ханым, сіз айтасыз ғой. Жаңағы 5 үздік спектакль таңдап алу дегенге корректировка жасау керек. Бұлар үздіктер қатарына жатпай, тақырып жағынан да, постановка жағынан да, режиссура жағынан да, даже кейбір орындаушылық жағынан да. Бұл театрдың күнделікті көрермен шақыратын тақырыпқа жазылған пьесалар. Бұның енді қазір Шамшағам достардың бірінен айтсаңыз, білмеуді мүмкін болды. А бірақ енді достар естіп кетсе Шамшының әнін, мелодиясын, арманын, творчествалық тағдырын, ертең бұлар дейді. Мысалы үшін анау киносында, мысалы үшін бір кішкентай қолынан түк келмейтін жетім жесір бала аға бір сөз жазып беріңізші, аға бір оның ар жағындағы тереңдігі бөлек ол адамның. Оның өзі де ақын. Оның өзінің де мына көзқарасы дүние әлемге бөлек адам ол.
сонтан ол жетіп адыр, жетпей адырдан емес, сонтан мұраға мен қосынмайым жағысының бес үздік шығарма деген. Енді айтмасықам үшін қосын. Анар ханым, яғни сыншы деген барлық кезде даттап, жамандап, тек қана кемшін түсін табу емес, сыншы деген ең бірінші ол аналитик және талдау жасайтын адам. Талдау жасайтын адам. Сол емес пе? Әрине, сонымен қатар сыншы, мысалы, театрдың бүкіл тарихын білу керек, сыншы теориясын білу керек, мысалы, жайдан жай спектакльді қарап, актер дұрыс ойнаған жоқ, немесе режиссер дұрыс қойған жоқ деп бізде айта алмаймыз. Бұл жерде бұл қаншама теориялық жұмыстар оқылады. Бізде қазір міне жаңа Исмухан өте дұрыс айтып кетті, өте жақсы театр танушылар мектебі қалыптасып келе жатыр. Жастар жағы көп дайындалып жатыр. Сонымен қатар, және ағайдың сөзін қостаймын, шетелден біз театр танушыларды шақыруға әуеспіз. Ал мәселен ки, олар біздің бүгінгі оқу процесімізге таң қалып кетті. Біз, мысалы, тек қана қазақ театрының тарихын оқумен шектелмейміз, шетел театрының тарихын оқиды. Бүгінгі заманауи театрдық процестің барлығын біліп отырады. Шығыс театрының сол Үндістан, Жапония, Қытай сол театрларының тарихын басынан аяғына дейін оқиды. Сонымен қатар, біз тұмыды елдерінің театрларында оқиымыз. Орыс театры, грузин театры, Украина театры сол театрларының барлығын біліп отыр. Қазіргі процесін біліп отыр. Өзбек театр, қырғыз театр дегендердің бәрі. Ал мәселен ке, мысалы, сол Грузияда қазір олар орыс театр дегенді білмейді. Олар шығыс театр дегенді білмейді. Сонымен қатыр осы Қазақстанға келгенде Қазақстанның қазақ театрын бірінші рет көрді. Тіпті естуін де білмейді. Мынау бүгінгі ең алдымен тәуелсіздіктен кейінгі біздің қол жеткен жетістігіміз мына театр өнерін дамыту. Біздің тәуелсіздікке дейін, біздің қазақ театрлары Қазақстанның тек оңтүстік облыстарында болды. Біздің солтүстік облыстарымызда театр, қазақ театры болған жоқ. Ал енді қазір 40-тан 50-ге жақындаған қазақ театры, оның көбісі жаңадан ашылды. Ал енді бұл енді болды сан жағынан, сосын осы мұна тұмыды шетелді де ептеп білем, біздің басқаным болған тұмыды елдерің ішіндегі ең театр көп мұна өзіміздің осы Қазақстан. Бұл біздің мақтанатын жеріміз. Бұған мемлекеттің бөлініп атқан қарғысы, жаңадан салынып атқан театрдың қарғысы. Ол мұна ел басының оны ашпайтымыз керек. Онда басқа елдерде, басқа өзім көршілес елдерде жаңадан театр салмақ түгіл, театрын жауып алып атыр. Көп жауып тұстады. Бұл үлкен жетістік. Үкімет бізге бәрлі жағдай жасап отыр. Ал енді мен драматург болғаннан кейін, осы театрда бәлен жыл, 40 жылдың ожақ бұжағында жұмыс істегеннен кейін, оның саны болады, оның сапасы болады. Ал енді бізде ол енді саны өте мақтанарлық сапасына келгенде ойланатын жерлеріміз бар. Бұл жерде бізде ең жетпей атқаны, мен бұған дейінде талай айтқам, ендігі жерде біздің драматургиямызды өсіруге болады, режиссурамызды өсіруге болады, ең басты біз сыншыларды өсіруіміз керек. Дүние жүзінде, барлық елде театрдың ең алдымен бағасын беретін театр сыншылары. Ал бізде қалай, бізде өзі жазады, өзі сахнаға қояды, кез келген сіз жаңа премьераны көрсеңіз, сол авторы, сол режиссер шығып алып сөйлеп мақтанып отыр. Осында хабарға да, міне бүгінгі біздің хабарымызға театр сыншысы туралы, бірақ сыншы зорға келіп отыр. Мұнда театрлар, сыншылар ылғи шек қалып қояды, сондықтан егер Есаған баста біздің театрға жанымыз ашитын рас болса, біздің жасымыз келді, Есағаңда бұра жер, менде бұра жер, мен осы театр өнерінде үлкен шаруатындыған деп мақтан алмаймын. Бала оқытылады сұқой, не? Ол мәселе ол басқаңын. Драматургия атты жағынан айтпадың. Ал енді театрымыздың өсетін дейтін болсақ, жанымыз ашитын рас болса, біз театр сыншыларын бірінші орынға шығаруымыз керек. Міне. Ал бұл, мен енді нақты мысал айтайын, осы бізде ең ескерілмей келе жатқан жағдай. Қазақстанда жылына бәлен театр фестивалы болады. Театр фестивалы. Осыған бірде бір Қазақстанның театр сыншылары қатысмайды. Сол ғой мәселе, міне.
Ол қатыстырмай ол. Қатыстырмай. Ол өзі жаңағы театрдың басшылары, режиссерлер өзі қояды, өзі өз жерде жаңағы өзі ойнайды, соңынан өзі мақтанады, өзі комиссияның ана театр фестивалінің жаңағы төрағасы болады. Осыны тоқтатпасақ есаға. Оның ішінде біз жоқпыз ғой. Жоқ, есағасы жоқ. Ол мен жоқпын. Жалғыз бізде санаулы ғана өзі жазбайтын, өзі қоймайтын театр режиссер бар, ол есағаны көрсетеді. Мына әдебиеттің, қазақ әдебиетінің қадырын кетіру театрда басталды. Кім көнген пеш жазар, кім көнген өз сахнаға тықпалайды. Бұл театрды құртатын жағдай, осы жерде театр сыншылар үлкен сын айту керек. Ол егі, ал енді бізде мынандай жағдай болды. Неге шықпайды дейді, театр сыншылар жоқ дейді. Мен анық айтам, осы өздеріңіз біраз біледі де. Осындағы бізде жас өсіп келе жатқан сыншы қызымыз кезінде мақала жазды. Бір режиссердің мінезін сынап гайске кішкентай мақала жазды ғой. Ана режиссер соңына түсіп жұмыстан шығаруды талап етті. Ойпырма. Ал енді одан кейін ол біз театр сыншы өседі деп біз қалай айтамыз? Осы ғой айтып тұрмын. Енді мына бізде студияда қонақтар отыр, көрермендер арасында ой сөз пікір айтамын дейтін жастар бар ма? Сыншы мен театр бұл екеуі егіз ұғым. Үйдің берік тасы фундаменті мен үй сияқты. Егер де фундамент болмаса үйде болмайды. Үй болса фундамент те болмайды. А біздің мемлекеттегі осы қоғамға осы егіз ұғымда қатар жүру, осы жүйені құру керек сияқты. Егер де сыншы болмаса театр да болмайды. Театр болса сыншы да болмайды. Егер де біз сыншыны тұлға ретінде қалыптастырсақ қоғамға мынау сыншы. Сыншы деген ұғымды қазір студенттер тұрмақ үлкен кісілердің өзі дұрыс қабылдай алмайды. Сол үшін сыншы ол бір тұлға ретінде, бір мамандық, үлкен мамандық ретінде біз қалыптастыруымыз керек. Егер де театрда болып жатқан бір пьеса я болмаса бір қойылымды сыншы міндетті түрде соны жазу керек, сол туралы бүкіл өзінің ойын нақтылап жеткізу керек. Егер де оны тек тағы жеткізіп қана қоймай бетпе-бет айтпау керек. Оны қазір қоғам не үшін? Қоғам жастар әлеуметтік желі арқылы, телевидение арқылы барлығын тани алады. Жаңа есаған өзі айтып отыр, жазды бір кісі мақаланы жазды, егемен Қазақстанға ялымыз айқынға жазды, оны жастар оқымайды. Оқымайды, газет оқитын жастар өте аз қаз, барлық әлеуметтік желіде. Мысалға қазір кезде шығып жатыр, кім Айгүл Иманбаеваның, Асхат Сатыбалдың театрлары шығып жатыр. Сол жердегі болып жатқан бір пьеса, Айгүл Иманбаеваның бір ақ пьесасының өзі әлеуметтік желіде тарап кетті. Бүгінгі таңда сыншы деп айтады да, бірақ сынды кімде көбінде журналистерге беріп қойған. Иә. Мені. Журналистер өздерін сыншымын деп таныстырып жүргендер бар. Ойпырма, ұятсыздар. Өйткені ол дұрыс емес. Сынды театр сыншылар айту керек, ал журналист емес. Әне. Өте жақсы. Театр сыншысы бұл профессиональный, кәсіби. Иә. Зерттей алады. Кәсіби. Дұрыс айтасыз, иә. Қоғамда екі көзқарас бар. Актерлер мен сыншылар бөлініп қалған. Біріне бірі жақпайды. Неге? Өйткені бір-біріне жаңа байланыс жоқ. Бір-біріне мүлде бөліп қарауға болмайды. Егер театр дамып кетсе, сыншылар әлсіз болса, ол сыныққа жанаспайды. Егер ол дамитын болса, ол сыншылардың арқасы. Ане. Сыншы дегеніміз кім? Сыншы дегеніміз жарайды, анализ жасайды, талдау жасайды. Ал мысалы бір абсурд спектакльді сахнаға қойса, оны ешкім түсінбейді. Абсурдты. Абсурд. Ал оны көрерменге байланыс жасап түсіндіретін ол сыншылар бірінші кезекте. Міне сол ғой мәселе. Екінші жағынан біз жаңа ағам айтып жатыр, бұрынғы деп спектакльді аңсайды. Ол аңсауға келмейтін сияқты, өйткені бізде жаңа қоғам, жаңа көзқарас бар. Ал бұрын мысалы есіп алған ағам жаңа бұрынғын қойса, оған халық жиналмайды. Өйткені ол теманың былай айтқанда уақыт өтіп кетті. Қазір бізге жаңағындай сондай өзекті мәселелер қалай өтсе де өзекті болса, ол әрине көрермен жинайды. Сосын Есмұхан аға, үшіншіден сізге бір қолқа тастайын деп отырмыз. Біз сыншылар қарасаңыз біз азақпыз енді. Өте де көп емеспіз. Мысалы, жаңа айтқан сөзіңіз рас болса, сөзіңіз енді театрдың, әуез театрдың атасы ретінде сізге бір бұйымтай. Біз мысалы театрға барамыз, сыншымыз десек, бізді кіргізбейді. Ойпырма. Мысалы бізде студент болғаннан кейін ақша да болмай қалады. Сіз соларға айтып, бізді ең болмағанда актерлардан бөлек сыншыларды бірінші өшіріпте қойып жатыр дейді ғой. Дұрыс. Бізді кіргізіп жіберсе, бір өзіміз бір оңға да толмайды, біз кезде асып жүрмейміз. Мына тәптәуір ұсыныс қой, есаға. Сол кезде біз жас өскін ретінде біз жетілеміз, дамимыз, сіздердің спектакліңізді толық көреміз,
сіздермен кейін жұмыс жасау бізге өте ыңғайлы болады. Сосын премия берсеңіздер дейді. Ес алам. Мынау бізде рахмет. Күллі залда театр академиясының студенттері болады. Енді оның қайсысы критикаға айтыр. Әркімнің Тұңғышбайдың оқушылары қаптап жүреді, Асанәлі қаптап жүреді, менікі қаптап жүреді, қайсысын біле бересің. Сонда сізде ол үшін сіздің кафедра бір қат дайындап қойса болды. Сол қатты қыстырып қоямыз, ана жерде бәрі біледі. Міне келеді, көрсетеді, несін пропускісін. Театр обед, пожалуйста, заходите. Вы актеры, идите домой. Қымбатты студия қонақтары, ендеше қарсы алыңыздар. Ортаға мен келесі қонақтарды шақырамын. Мұхтар Әуезов атындағы театрдың қоюшы режиссері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әубәкір Рахымов мырза. Және де жас драматург Мұрат Қолғанов деген азамат. Бағанан бері айтып жатырмын. Театр сыншысы, жас драматург. Әбеке, басынан бастап айта беріңіз. Театр сын туралы айтып жатыр, оның функциясы туралы, атқаратын міндет туралы айтып жатыр, барлығына қосыламын. Мен театр сын факультетінің не балаларына сабақта беремін. Актер шеберлігімен режиссура негіздері. Сонда балаларға айтатын бір ғана қолқан бар. Ол қолқа мынандай. Театрдың кез келген спектакліне сын жазу үшін сол театрдың репетициясына қатысып үйреніңдер дейм. Өйткені көбіне ондай мүмкіндіктері болмайды да спектаклді бір көріп жазады. Ол алғашқы алған әсерінің жетегінде кетуі мүмкін. Театр сынының үлкен атқаратын міндетінің бірі, ол театр спектакілінің қамқоршысы болу керек, оны уағыздаушы болу керек. Ол тек қана режиссердің еткен еңбегінің үш ай бойғы, немесе жарты жыл бойғы зерттеуіне қанған кезде, сонда дұрыс талдау жасалады. Жаңа өздеріңіз әңгіме қылып отырған қазір газет бетінде жазылып жатқан сын мақалаларды қарасаңыздар, оның барлығы журналистер жазады. Журналистер жаңа анар айтқандай, оның тереңдігіне бара бермейді. Өйткені ол көрген әсерін жазады. Әсер, справка. Справка, ол да қажет. Бәлен қойды, бәлен адам қарсы. Справка керек болса маған қабарласыңыздар. Сіздер мен біздердің түсінетін театр сыны, ол зерттеу, ол талдау. Зерделеу. А талдау үшін отырып зерттеу керек. Біз неге бір әңгім айта қалсақ, бұрынғы мұхаңдардың мақаласын айтамыз, Қалтай Мұхамеджановтардың мақаласын айтамыз. Олар театрда жүрді, спектакльдің басы қасында жүрді. Мына Москва театрларында, соның кейін шетел театрларында сынды көрінген сыншыға да жаздырмайды. Өзінің ғана сыншылары бар. Олар репетицияда отырады. Театр. Күнде стенограммасын жазып отырады. Сөйтіп барып, театрдың спектаклін мән мағынасын талдайды, уағыздайды. Бағыбек ағай бізді де өзімізді сөйтіп үйретті. Спектакльді көрмес бұрын пьесасын оқып ал, және бір көргеннен кейін сол әсеріңді жазба деді. Сондықтан да мен жаңағымды жігіттің айтқанымен мен кішкене келіспеймін. Өйткені оның айтып отырған ол пиар, ол блогерлердің жұмысы. Ал театртанушы блогер болуға тырысады дегенмен де бәрібір де бір көрген, кешегі көрген премьераны ертеңінде түніменен блогер секілді жазып шығару ол мүмкін емес. Өйткені 3-4 рет көріп, 3-4 сақтасты көріп, сөйтіп қанап жазу керек. Сонымен қатар сол блогерлердікі, олардікі жай өздерінің әсері ғана информациялық түрде, яғни режиссерімнау, ойнағандарымнау, және мазмұндап көбінесе сөйтіп кетеді. Дәл сондай бұл журналистерді, сол газет журналдарымызда оқитынымыз, сондай рецензиялар болып отыр. Сонымен қатар, енді жаңағы жігіттің айтқаны,
үлкен газеттер керек емес, журналдарға шығу керек емес, менің ойымша ол керек. Өйткені ол бәрі бірде әлі де болса үлкен рөл ойнап отыр. Ана блогерлердің жазғандары бұл көбінесе он шақты сурет қояды да кішкентай төменде жазылған. Иә, суреттер ол ертеңінде оны таба алмайсың, ондай ақпараттар табылмайды. Ал бұл енді театр деген ол үлкен сала, оны зерттейтін адамдар қаншама. Мысалы, осы театр таушылар, біздер оны зерттейміз. Ал сол зерттеу үшін, мысалы, бүгінгі спектакльдерді зерттейтін 20 жылдан кейін, 30 жылдан кейін адамдар табылады. Олар зерттегенде ол информацияны қайдан алады, спектакль қалай қойылды. Егер театр таушының мақаласы болмаса, ана блогерлердің жазбаларынан ешқандай пайда жоқ. Осы театрға қатысты сынды тұрақты түрде жазатын қай басылым? Сіздер қайда жазасыздар, қайдан оқисыздар? Арнайы спецификалық басылым бар ма? Жоқ, негізі біріншіден мені сыншы деп атап артықтау болады. Себебі менде ешқандай мақала, жаңа өзінің көзқарасы болмаса, мақала, сыни мақала жазған жоқпын. Тек қана жаңа драматургия бағытында жаңа пьесалар жазып, сол бойынша еңбектенемін. Сондықтан сыншы деп былай бөлу мен үшін үлкен жауапкершілік, және оны ала алмаймын мен бойынба. Себебі ондай еңбегім жоқ. Ал көп жағдайда біз қазақ әдебиетін, айқынды, егемен Қазақстан, жалпы театрды қай жерінде мүмкіндік бар шығатын журналдардың бәрін оқимыз. Бір театрда өзі жылына 2-3 спектакль не болады, премьера болады. Сондықтан ол мүмкіндік келгенше жиі шығу деген ол келмейді, қисынға келмейді. Өйткені себебі өзі өз уақытымен әр спектакль орын-орнымен шығып отырады. Сондықтан сіздің енді бақыттың кілтін осы жерде талқыладық. Енді сіздің ең бір қоғамды дүр сілкіндірген үлкен туындыңыз. Енді соған неше сыни мақала шықты? Енді қанша сыни мақала деп мен нақты кесіп айта алмаймын. Қазақ әдебиетіне Ерболат Байетұлы деген ақын журналист ағамыздың мақаласы шықты. Одан кейін Қазақстан Ақанжанова дейтін ба? Бір қыз жазды ол бір. Одан кейін жаңағы театр кезетке Аманжол деген ағамыз бар бізде. Аманжол. Бізге жаңағы. Иә, иә. Сол кісі жаңа үлкен мақала жазды. Және ол кісі спектакльдің дайындығын барсын бәрінде болды. Соңында жаңағы премьералардан кейін өзінің ойын қорытып үлкен жаңа театр кезетке жолдады. Алия Әңгірбекова тағы бір қарындасымыз да жазды, иә? Енді олар көп жазды, журналистикадан жаңағы блогерлік жағынан көп жазды. Меруерт Жақсылықова апаймен жазды театр. Яғни міне құрметті көрермендер, бағанан бері жасынға қатысты айтып жатырмыз, жоқ бар деп, міне ең соңғы енді үздік шыққан туындылардың бірі мына Мұрат бауырымыздың Бақыттың кілті деген туындысы біршама сыни мақала шыққан. Он шақты мақала болып тұр ғой сонда. Да, шықты, шықты, шықты. Сондықтан бірін бір шапалақ оқып қойсаңыздар болады. Жастар театрға жақсы келеді. Бірақ сол келген жастардың сол спектакльді түсіну процесі қаншалықты дәрежеде, қандай деңгейде? Міне, осыған да театрбеттердің жазған мақаласы тәрбие береді. Өйткені функция тек қана театрдың өзінде емес, жалпы өнер атаулының барлығын дәріптейтін дүниесі театр сыншылары арқылы жетеді. Сонан кейін тағы жаңа Анар шетін бастап айтып кетті, тағы бір үлкен мәселе бар. Біздің театр сыншыларына тағы да мен айтам, сендер облысқа барып жұмыс істеңдер. Облыстағы театрлардың тарихы жазылмай жатыр. Қазіргі олардың тарихы туралы қарасаңыз, очерк ретінде ғана. Ал терең талдау арқылы бүкіл спектакльдердің тарихын жазу тағы да сыншылардың үлесіндегі дүние. Сондықтан сыншылардың алатын орны өнер үшін өте жоғары. Театр сынның дамуы театрларға байланысты. Мен екі үлкен театр қайраткерлері отыр, бүкіл театрдың облыстағы көретті бойлайым. Сіздер театрға ішінімен жандарыңызды ашитын болса, барлық театрдың директор, режиссерлері сыншыларды шақырып алып, мені мақтайтын жерін мақта, сынайтын жерін сына, жаңағыдай шақырып алып, оны жаздырсаңыз жазады. Ал жаңа ана бала айтты, мені кіргізбей тастады театрға деп, ол кіргізбесең қалай жазады? Сондықтан да ең басты театр сынның болашағы, театр сынның болашағы театрлардың өзіне байланысты. Жақсы, өте жақсы. Өнер академиясы тәуелсіз жылдан бері 30 жылға жақын драматургтер мен театр сыншыларын кәсіби дайындап жатыр. Басында жаңағы Әшірбек Сығай ағамыздар, сол кісілер тұр. Одан кейін мысалы бізде Дулат ағай, Шахмердан ағай, Сұлтан Әлі ағай, әр қайсысы бізде база енді қалыптасып келе жатыр. Лаборатория қалыптасып келе жатыр. Осы осылардың жетеуіне мысалы енді біз баспалдақ, мысалы балапандар, біз сахнаға шығуымыздың жетеуіне үлкен артымызда еңбек, қаншама адамдардың жаңағы ғылыми тұрғыдан зерттеген еңбектері, тәжірибелері,
Әбәкір ағайдың, Есмахан ағайдың мысалға жастарды көріп алып келіп, солы тәрбиелеп жатқаның бәрі осы тәуелсіздіктің арқасы. Осылардың барлығы енді-енді шығады, 50 жылда жаңағы біздер өзіміз үлкен топ боламыз. Қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі бағдарлама осымен тәмам. Ал дәл қазір мен мына студияда отырған қонақтарға өзімнің дәстүрлі сұрағымды қоямын, сіздер иә немесе жоқ деп жауап бересіздер. Сонымен бүгінгі қазақ театрында сын бар ма, жоқ па? Иә, бар дейтіндеріңіз оң қанатыма өтіңіздер де, жоқ, сын жоқ. Бұқар ақпарат құралдарында тарамайды, бірен-саран ғана дейтіндеріңіз сол жағыма қарай өтіңіздер. Қымбатты студия қонақтары, көрерменнің таңдауы осы. Яғни сын бар театрда. Қазіргі кезде қазақ театрларының бүгінгі хал күйі жайлы жазатын мамандарға зәру емес. Егер тәуелсіздіктен кейін жылдардан бергі театр танушылар тарапынан жазылған ғылыми зерттеу еңбектерге көз салсақ, үлкен жұмыстың тындырылғанына куә боламыз. Сын айту үшін шын айт. Шын айтпай, сын айтпа. Бүгінге осы. Аман сау болыңыздар.